Денсаулық сақтау саласында ортақ жүйе іске қосылады. Онда әрбір пациенттің медициналық деректері сақталады. Сала вице-министр Ербол Оспановтың айтуынша, бүгінде отандық медицинаны толық цифрландыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Енді келер жылдан бастап азаматтардың емделу тарихын сақтау, дәрігерге жазылуды жылдамдату, медициналық талдауларды бақылау қолжетімді болмақ. Сондай-ақ ақ халаттылар енді компьютерге үңіліп құжат толтырмайды. Назары тек пациентте болмақ. Қазір мамандары алдына келген сырқат адамның мәліметтері диагнозын базаға өздері енгізеді. Бұл сапалы ем алуға кедергі. Цифрландырудың тағы бір тиімді тұсы мемлекеттен және мәмістен бөлінетін қаржыны үнемдеу. Автомат түрде жазылып отыратын болады. Ол тек қана медициналық ұйымға және пациенттің жеке кабинетіне келіп отыратын болады. Сіз мына жерде мындай қызмет алдыңыз, мына уақытта мынандай врачта деп бәрі жазылып отырады. Ол егер азамат ол кісімен, пациент олмен келіспейтін болса, әрқайым керіс байланыс беріп, бұл жерге бармағам, бұндай қызмет алмағам деп шағым беріледі.